Еліміздің автосалондарында бүгін таңнан бері ұзын сонар кезек қалыптасты. Оған себеп Қазақстанда жеңілдетілген автонесие беру басталды. Алайда банктер өтінім қабылдауға дайын болмай шықты. Өйткені қаржы әлі бөлінбеген. Соған қарамастан жауапты мамандар брифинг өткізіп, бағдарламаның ережесін егжей-тегжейлі түсіндіріп әлек. Ол жөнінде толығырақ әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Бүгін елдегі автосалондарда ерекше қарбалас, өйткені халық көптен күткен 4%-мен жеңілдетілген несие беру бағдарламасы жүзеге асырыла бастады. Алайда темір тұлпар мініп кеткен ешкім жоқ, өйткені банктер әрі қаржыландырылмаған, ал салондар болса бар болғаны өтініш қабылдаумен шектеліп жатыр. Таспике Серікбаева армандаған автомобильді бүгін рәсімдеп кетем деп келгендердің бірі. Бұған дейін өзі ұнатқан көлікті таңдап та қойған екен. Бірақ бағдарлама басталды дегенмен банктерде әлі қаржы жоқ дегенді естіп, көңілі су сепкендей басылғанын айтады. 4%-лық автонесие негізінде сәуір айының бірінен басталады деп хабарлады. Одан кейін біз барып кезекке тұрдық. Кезекке тұрғаннан кейін ол басталған жоқ. Одан кейін майды күттік. Міне уже майдың бүгін ортасы болды. 16 күні басталады деп айтқан. Негізінде 4%-мен автокөлік алған өте барлық халыққа тиімді деп ойлаймын. Себебі өте төмен процентте. Енді бір мәселе болып тұр. Бұл жерде барлық мына көліктер кезекке тұрған барлық халыққа жете ма, жетпей ма деген сияқты сол бір мәселені қарастырса екен деп сұраймыз. Жауапты ведомстволар бүгін тек бір ғана банк автонесе беруге дайын екен мәлімдеді. Жалпы бағдарлама аясында 4 банк анықталған. Олардың қатары әлі де кеңеюі мүмкін. Айта кетейік, бағдарлама шарты бойынша несе сомасы 10 миллион теңгеден аспау керек. Қаржыландыру мерзімі 7 жылды құрайды. Егер көрсетілген соммаға дейін көлік алатын болса, бастапқы жарнасы 0%. Ал сатып алушы 15 миллион теңгеге дейін өз қаражатын қосатын болса, алғашқы жарна төлейді. Банктер 4%-лық автонесе өтінімін алатын көліктің ВИН коды бойынша ғана қабылдайды. Ол не үшін керек? Яғни жаңағы дилерлік орталықтарда бір қызметкерлер немесе тағы да бір адамдар бір кезде нетіп келісіп алмау жөнінде сол мақсатта сондайды жою үшін жаңағы ВИН номерді есепшотқа енгізу біріншісі. Екіншісі, бір адам екі жылдың ішінде екінші рет ала алмау. Үшіншіден, бұл электрондық тізім дейміз ғой. Яғни барлық адамдарға ол тізімге тұрады, және өзінің тізімін көріп отырады. Бағдарлама көлік тапшылығы мәселесін туындатпай ма деген сұрақ халықты алаңдатты. Қазақстан авто бизнес қауымдастығының өкілі Анар Мақашева автосалондар ай сайын 7000 көлікпен толығып отырады дейді. Ал сарапшылар көлік тапшылығы мәселесі де оның бағасының өсіп кетуі де бек мүмкін деп отыр. Әрине, көліктердің қымбаттауына әкеледі. Темір тұлпардың арзандауына қазір еш себеп жоқ, өйткені әлемде логистикалық проблемалар бар. Автокөліктердің құрал саймандары да қымбаттап жатыр. Логистикалық мәселелерді ковидпен ғана байланыстыруға болмай, көлік жабдықтарының тапшылығы болған болады да. Айтпақшы, бұл бағдарламаның қызығын зейнеткерлер де көре алмайды. Сонымен қатар нақты бір адамның атына жазылған төлем шотын басқа адамға беру рұқсат жоқ. Яғни төлем шотындағы жеке тұлғаның аты жөнін өзгертуге болмайды. Айта кетейік, жеңілдетілген несие бағдарламасы бойынша қаржыландыру соммасы елімізде шамамен 100 миллиард теңгені құрайды. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.